Президенттікке кандидат Қасым Жомарт Тоқаевтың штабы Алматы қаласына барды. Сайлаушылармен бірқатар кездесу өткізіп, үгіт-насихат шараларын ұйымдастырды. Оңтүстік Астанадағы сапар барысында штаб мүшелері Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің студенттерімен жүздесіп, кандидаттың бағдарламасын түсіндірді. Бұдан соң белгілі саясаттанушылар мен сарапшылардың басын қосып, сайлауалды бағдарламаны талқылады. Шағын және орта бизнес өкілдері де назардан тыс қалған жоқ. Сонымен қатар делегация жергілікті зиялы қауым өкілдерімен де кездесті. Айта кету керек, республикалық қоғамдық штаб саяси науқан басталғалы 20 мыңдай шара өткізген, оған 2 миллионнан астам қазақстандық қатысты.